Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін ұлт руханиятының темір қазығы Абай Құнанбайұлының туған күні. Қалың қазағы кемеңгердің торқалы тойын кең көлемде атап өтіп жатыр. Десе де кемеңгердің туған топырағында өтіп жатқан іс-шаралардың жөні бөлек. Бүгін біз Қарауылдан тікелей эфирде ақпарат таратамыз. Ендеше сұхбаттың алғашқы қонағымен таныстырып өтейін. Асан Омаров, ғалым, абайтанушы. Қош келдіңіз, аға. Той құтты болсын. Бірге болсын. Алдымен осы тойдың мән маңызына тоқталайықшы. Жақсы. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бұл керемет дүбірлі тойдың куәсі болып отырмыз. Жүрегіміз лүпілдеп дегендей. Мына біздің тұрған жеріміз атақты Қарауыл төбе. Бұл талай тойларды өткізген жер. Талай мерей тойлар. Осыдан 2 жыл бұрын Құнанбай атамыздың 200 жылдығы болған ғой. Сонда осында бір тамаша этнографиялық қазақи той болған. Бірақ мына тойдың масштабы да, мазмұны да өзгерек. Бұл той бұрынғы тойдан өзгерек деген келеді. Неге? Себебі бұл той 1995 жылғы 150 жылдық еске салып тұр. Мына киіз үйдің көптігі жағынан 200 киіз үй. Онда мыңнан аса, 200 үй да аз емес. Екінші мына халықтың пейілі, бұқаралық сипаты. Мұнда шақырылған қонақтар ғана емес, шақырылмаған қонақтар басым. Әркім өз машинасына мініп, көлігіне мініп келіп жатыр. Біз таңертең сағат 6-да Семейден шықтық, 3 сағат 9-ға дейін, Сонда бір жерге тоқтағанда байқадым, автокөлік легінің ұшы қиыры жоқ, 1 шақырымдайды көрдім. Бұл енді халықтың қадірі Абайға деген, халықтың махаббаты мен сүйіспеншілігі. Бұндай тойды бұл тек Абайдың аруағымен ғана байланыстыруға болады. Абайдың рухымен ғана айтуға болады. Абай бүкіл қазақтың тірегі, Абай болмаса тірек құласа не болады? Сондықтан оны әр қазақ сезінеді, сыйлайды, осы тойға солай қатысып жатыр, жан жүрегімен. Аға, енді өзіңіз Абайдың болмысын зерттеп жүрген ғалымдардың шоғырында өзіңізде барсыз. Қазіргі кезде данышпанның мұрасы қалай зерттеліп жатыр? Ғылыми жаңалықтар бар ма? Әрине, уақытпен бірге кез келген ғылым дамби береді, ол бір орында тұрмайды. Совет кезінде ғылым өз алдына, ол біз ағартушы Абайды, ақын Абайды дәріптедік, насихаттадық. Ендігі философ Хакім Абайға келдік, бұл мүлде басқа нәрсе, бұл тереңірек. Абайдың жалпы шығармашылығын 2 үлкен бөлікке бөлуге болады назарке. Нақылия дейміз, алдыңғы 10 жылдығы. Екінші 10 жылдығы, небәрі 20 жыл ғой? Екінші 10 жылдығы ғақылия деп ату керек. Нақылия деген ол, бұл фәни өмірдің өсиеті, фәни өмірдің сырын айтады Абай. Айтқан, ағартушылық дейміз ба, ұстаздық дейміз ба, солай болды. Ал екінші ғақылияда, бұл қазақтың Абайы емес, адамзаттың Абайына кеткен. Бұл адамзатқа ортақ құндылықтар. Себебі дүниенің көрінбейтін жағын айтқан, жай адам айта алмайды, ғалым айта алмайды. Оны тек өте үлкен ойшылдар ғана айтады, хакім деуге болады. Сондықтан Абайдың екінші бөлігі шығармашылығының бұл бүкіл адамзатқа ортақ құндылықтар. Бұл Алла тағаланы тануды айтады, адамның болмысын айтады, мінезін айтады. Ол қазақты айтып отырып, қазақ оны типаж. Қазақтың орнында шешен де болуы мүмкін, Қытай да болуы мүмкін, неміс де болуы мүмкін. Шетелдің адамдары оқығанда түсінеді. Мен де жемқор бола аламын, мен де өтірікші боламын, мен де ол қазаққа ғана танылған нәрсе емес. Абай соның мысалын ашып, қалай түзелу керек. Сөзіңіздің жаны бар, жалпы Абайдың әр өнегесі мына өмір сүрудің ережесі секілді. Онда адам бол идеясы көкте өтеді. Адамдықты көзді деген идея көзі. Міне осы, ол адамзатқа ортақ нәрсе. Сондықтан Абайдың айтатын мысалын бір мысалын айтайын. Абай атамыз Алла тағаланы тануға өте биік теологияда жеткен. Қазақ теологиясының атасы. Күні түні ойымда бір тәңір дейді ғой. Сонда айтатыны, Алла тағаланың 2 заңы бар. Махаббат және әділет дейді. Неге десең, бұл екеуінің керек емес жерде жоқ. Кіріспейтігінде жүр. Бәр жерде өсімдік бә, жан жануар бәріне махаббат пен әділет кірісіп тұрады. Мына аспан денелер айналып жүрме, онда да әділет пен махаббат бар. Сондықтан кім махаббат пен әділеттің иесі, сол адам деп атауға болады. Сол діндар, сол таза мұсылман. Басқа критерий жоқ. Әйтпегенде сен мешіттен шықпай, діндар болсаң, бірақ қатыгез болсаң, таза мұсылман емессің. Сен керемет ғалым үлкен болсаң, бірақ әділетсіз болсаң, немесе министр болсаң, әділетсіз болсаң, ол да адамдық деңгейге жетпеген деп Абай түсіндіреді. Өлеңінде де айтады. Бұл өмірдің қызығы махаббат пен дейді, көрдіңіз бе? Көрге кірсең, өлгілі жақсы атақпен. Жаңа махаббат, жақсы атақ болу,
әдетті бол деген сөз, әдет. Адамға әдетті болу маңызды. Сондықтан осыны ертелікте жазған тағы бір өлең айта кетейін, есіме түскен. Әсепез болума әрнеге өлеңді айтады ғой. Ақыл мен қайрат жол табар дейді. Қашқанға да қуғанға. Әділет шапқат кімде бар? Сол жарасар туған. Адамға керек сол. Әділет шапқат деген әділет пен махаббат айтты. Осылай несін мұрасын көкте өтеді. Әсіресе қара сөздері біз игере алмай жатырмыз. Қара сөздің 38-ші қара сөзді мен ылғи айтып жүрмін. Оны бөлек алып шығу керек. Мүрсейіттің қол жазбасында сияқты, себебі ол соңғы 3 жылында жазылған шығарма. Ол алдыңғы қара сөздерге қатысы жоқ. Жазылған жылы да, атауы да, мазмұны ең басы. Ол мазмұны бүкіл адамзатқа арнап жазған. Берісі ислам. Ал алдындағы ғақлия сөздер 40 қара. Одар айтып отырмын қазаққа байланысты. Қазақты үйреткен, мінезін айтқан. Ал мына тастиқаттың ол таза әлемдік мағына. Екіншіден ол ғайыптан алынған дейміз. Ол кезде абайдың жүрегі тазарған, хакім деңгейіне жеткен, сондықтан осындай шығарма туылған. Бұл өте маңызды. Біз оны көп қара сөздің ішіне қосып жіберсек, ол мән мағызын төмендетіп аламыз да, біз абайды таныта алмаймыз басқа елдерге, әлемге таныта алмаймыз. Гете сияқты, Конфуций сияқты танытуға ананың ішінде тұр, 38 сөз. Көп сөздің бірі болып тұр. Олай емес, оның өзінің аты бар, ғақлият тастиқат деген. Мүрсейіт Бүкеңді солай бөлік көшірілген, соны қайтару керек. Бұл өте абайтанудың үлкен мәселесі қазіргі. Оны біз орнына қоймасақ, біз құр бос мақтанған боламыз. Абай адамзаттың абайдың қайда дәлел? Дәлел анау. Сол тастиқатты бітіргенде Алланың өзі сөз рас деген өлеңмен бітіріп, соңғы нүктесін қояды. Екеу бір нені құрайды, комплект кешенде. Ана тастиқта ол толық адамды негіздейді, былай деп оқытыр. Жаңағы Алланың сөзі раста сүюді. Осы екілі өзара байланысты. Бұл әлемдік шыңда тұрған, рухани шыңда тұрған. Аға, сізге сүгбелі сұхбатыңыз үшін көптен көп алғыс айтамыз. Расымен де хакімнің әр сөзі жүрекке шамшырақ, санамызға сәуле, абайды тану арқылы біз алдымен өзімізді танимыз. Әзірге сұхбатымызды осы жерден түйіндейміз, алдағы сағаттарда қайта эфирде қосыламыз. Осы тойдың ерекшесі қалай деп сұрамадым Назерке.